Украинада қамауға алынған ресейлік Life News телеарнасының журналистері босатылды. Қазір Алексей Декян мен Марат Сайченко Грозныйға ұшып бара жатыр. Бұл туралы Шешенстан президенті Рамазан Қадыров әлеуметтік желідегі ресми парақшасында мәлімдеді. Қадыровтың адамдарды оларды босату жөніндегі келіссөздерді бірнеше күн жүргізген. Украина қарулы күштері ресейлік тілшілерді өткен аптада Краматорск қаласының жанында ұстаған болатын. Ресми Киев оларды Донецк облысындағы лаңкестік әрекетке болысты деп айыптады.